Сәлем оқушылар, бүгін біздің өтетініміз косинустар теоремасы. Косинустар теоремасы деген ол не? Ең алдымен балалар бізде осылай үш қабырғасы да әртүрлі бір кез келген бір үшбұрыш берілсін, міне мынандай. Олар қараңыздар, мынау бізде А төбесі, бұл Б төбесі, мынау С төбесі болсын. Қараңыздар, С төбесіне қарсы жатқан АВ қабырғасының ұзындығы С-ға тең болсын. А төбесіне қарсы жатқан ВС қабырғасы А-ға тең болсын. В төбесіне қарсы жатқан АС қабырғасы Б-ға тең болсын оқушылар. Енді біз бұл жерден косинустар теоремасын қалай қолданамыз? Ең алдымен балалар, осылардың ішінен кез келген қабырғасының квадраты, ең алдымен бізде балалар А квадрат болсын, ол неге тең? Кез келген деппін ғой, адам басқа екі қабырғасы қалды ғой. Соларды квадраттап қосады екенбіз Б мен С-ны, и оларды азайтады екенбіз 2 көбейтілген осы Б мен С-ның көбейтіндісіне. Сосын балалар, оны неге көбейтеді екенбіз? Косинус, қараңыздар, біз А қабырғасын алып тұрмыз ғой, А тең деп. Значит, осы А қабырғасына қарсы жатқан бұрыш, ол бізде қандай бұрыш? Косинус бұрыш А деп қояды екенбіз. Осы бізде балалар косинустар теоремасы. Енді келесі балалар, бізде Б бойынша жазайық. Б квадрат. Б квадрат неге тең? Б-дан басқа қалған екі қабырғасының квадраттарын қосындысы. Олар А квадрат және С квадрат балалар. И оларды азайтамыз. 2 көбейтілген А көбейтілген С, и оны көбейтеміз косинус балалар. Қараңыздар бізде балалар. А мен бізде жалпы Б қабырғасына аған соң, біз не істейміз? Б қабырғасына қарсы жатқан бұрышты алады екенбіз. Ол бұрыш балалар бізде косинус Б бұрыш оқушылар. Келесі соңғы С қабырғасын алайық. С квадрат неге тең? Қалған екі қабырғасының квадраттарын қосып, оны азайтады екенбіз. Екі қабырғасын көбейтіп балалар, косинус С қабырғасына қарсы жатқан бұрыш неге тең балалар? С қабырғасына қарсы жатқан бұрыш, ол бізде міне мынау бұрыш. Ол бізде косинус С бұрыш екен. Осы бізде балалар оқушылар косинустар теоремасы деп аталады оқушылар. Сіздер бұны жазып алыңыздар, олай болса кеттік есептерімізді шығарсақ. Ең алғашқысында балалар қараңыздар. Асы қабырғасының ұзындығын тап дейді. Мен қараңыздар, асы қабырғасын X деп алатын болсам, қазір ғана мынау жазған осы формуланы қолдансақ оқушылар. Кеттік. Мен жазып қойып. Сонда формула бойынша А квадрат неге тең еді балалар? Қалған екі қабырғаларын квадраттап қосамыз, одан азайтамыз 2 көбейтілген Б мен С-ны. И және осы А қабырғасына қарсы жатқан бұрыш керек еді. Сонда қараңыздар, бізге X керек қой. Осы асы қабырғасын табуымыз қажет. Сонда бұл X-тің квадраты неге тең? Қалған екі қабырғаларын квадраттап қосамыз, получается 6 мен 8-ді, и одан азайтамыз 2 көбейтілген 6 және 8-ді. Көбейтілген косинус, мынау X-ке қарсы жатқан бұрыш, ол бізде балалар неге тең? Косинус 60-қа тең екен. Міне, дәл осылай жазылады. Сонда X квадрат неге тең балалар? Мына екеуінің қосындысы 100, одан азайтамыз 2 көбейтілген 6, 8, косинус 60-тағы мән 2-ден 1-ге тең. Қысқарады. Сонда X квадрат бізде 100 азайтылған 6-ны 8-ге көбейтетін болсақ 48 шығады, балалар. Сонда X квадрат тең болар екен. Так, мен 100-ден 48 азайтсам, 100-ден 48 азайтсақ, бізде 52 шығады. Ал бұл жерде X-тің мәні түбір астында 52, немесе балалар бұл 4 13-ке көбейткенге тең бе? Я, дұрыс. Немесе бұл жерден 2 түбір астына 10 шығып өтеді екен. Ол есептің жауап бізде мынау А жауабында тұр оқушылар. Бұл бізде оқушылар косинустар теоремасы деп аталады. Келесі, екінші есеп. Үшбұрыштың үш қабырғасы берілген, осы үшбұрыштың үлкен бұрышының косинусын тап дейді. Енді қараңыздар, үлкен бұрышың деген әңгімесі кеткен бұл жерде, Енді біз бұл жерде не білеміз жалпы үлкен бұрыш туралы? Мынау бізде А, мынау бізде Б, мынау С болсын. Мынау 13, мынау 14, ал табан қабырғасы 15-ке тең болатын болса балалар, бұл жерде енді бізде үлкен бұрышының косинусын сұрап тұр ғой. Үлкен бұрышы деген, получается, ол үлкен қабырғаға қарсы жатқан бұрыш керек. Сонда мынау ғой ең үлкен қабырға. Осыған қарсы жатқан бұрыш, мынау Б бұрыш болсын. Сонда мынау Б бұрышы бізге керек екен оқушылар, Енді оқушылар қараңыздар жалпы. Біз енді бұл жерде ЖБ енді косинустар теоремасын қолданамыз. Енді жалпы қалай жазамыз? Бізге мынау Б бұрышы керек қой оқушылар. Получается, маған Б бұрышы керек болса, мен жазамын. Сонда Асының квадраты бізде неге тең? Қалған екі қабырғаларының квадраттарын қосып, одан азайтады екенбіз балалар. Осы екі қабырғасын көбейтеміз. Так,
и және осылардың арасына бұрыш керек, осы екі қабырғасының арасына бұрыш, ол косинус b балалар, міне косинус бұрыш b, немесе мынаны былай жазуымызға болады. Немесе қараңыздар, осы 15 деген қабырға қарсы жатқан бұрыш табамыз да, ол бізде косинус b ғой балалар. Осылайда жаттап алуларыңызға болады. Хорошо? Қараңыздар, бұл жерде косинустар теоремасының мағынасы былай ғой. Біз қай қабырғаны аламыз, сол қабырғаға қарсы жатқан бұрышты алуымыз керек, косинус b ретінде. Көрдіңіздер ғой балалар. Маған 15-ке қарсы жатқан бұрыш, ол міне бета бұрышы, значит мен косинус b деп болсын аламын. Сонда 15-тің квадраты тең болады екен. 13-тің квадратына қосамыз 14-тің квадратын, и одан азайтамыз 2 көбейтілген 13, 14, и осы косинус бұрыш бета керек қой балалар бізге. Енді мен жазам. Жалпы қараңыздар да, 15-тің квадраты 225, одан азайтамыз 169-ды, и одан азайтамыз 144-ті балалар. Сонда қараңыздар, менде минус 88 тең болады екен, 2 көбейтілген 13, көбейтілген 14. Менде жалпы мына жерде минус 364-ке. И осы бізде косинус бұрыш беттаға тең болып тұр. Мынаны былай бөліп жіберейік. Сонда бізде косинус бұрыш бетта неге тең балалар? Ол бізде 88 бөлінген 364-ке тең болып тұр ғой. Так. Мен мынаны енді кішігірім былай бөліп жіберейін балалар. Так 88-ді 364-ке бөлетін болсам. Сонда бұл жерде балалар біздегі косинус бұрыш бетта неге тең? 22-нің 91-ге қатынасына тең екен. Осы есептің жауабы балалар. Енді мен бұл есептің жауабын қарап жер жасайын, дұрыс па, дұрыс емес па. Так, үшбұрыштың бізде жалпы косинустар теоремасы. Так, үш қабырғасы бен осы үшбұрыштың кіші бұрышының косинусы тек. Болды, дұрыс оқушылар. Есептің жауабы дұрыс екен. Осымен дәл осы бойынша қалады оқушылар. Келесі есеп. Үшінші есеп. Енді егер үшбұрыштың басқа екі қабырғасы 6 және 10-ға тең болса, онда 120 градустық бұрышына қарсы жататын қабырғасын табыңыз дейді. Жақсы. Енді қараңыздар, бізде жалпы мынандай бір үшбұрыш берілгеннен екі үшбұрыш демекші ғой. Егер үшбұрыштың басқа екі қабырғасы 6 және 10, так, мейлі А, В, С болсын, басқа екі қабырғасы міне 6 және 10 болсын. Онда 120 градустық бұрышқа қарсы жататын қабырға. Мына қабырға X деп алатын болса масына, значит, осыған қарсы жатқан бұрышты беріп тұр ғой бізде. Значит, осы бізде 120 градустық бұрыш екен ғой. Потому что міне 120 градустық бұрышқа қарсы жататын қабырғаны тап дейді. Значит, ол асы ғой балалар. Міне. Сонда есепті қалай жазамыз формуласы? Сонда асының квадраты неге тең? Қалған екі квадратты қабырғалардың квадраттарын қосып, одан азайтамыз, осы екі қалған қабырғаларын көбейтіп, осы X деген, немесе асы деген қабырға қарсы жатқан бұрыш керек. Ол бізде косинус қандай бұрыш? 120 градус балалар. Енді асы деп жатқанымыз X квадрат, АВ деген 6-ның квадраты, 10-ның квадраты, минус 2 көбейтілген 6 көбейтілген 10. Так, косинус 120 градустан мәні менде балалар, шатаспасам синус, так. Көріп жасайын балалар, сразу уақыт кетіргенше. Косинус 120-дағы мәні минус 2-ден 1-ге тең. Сонда мына жер плюс болады екен да, көбейтеміз 2-ден 1. 2 менен қысқарады. Сонда x квадрат тең болады екен балалар. Так, 36 қосылған 100. И қосамыз балалар, жалпы біз бұл жерде. Так, 6-ға 10-ды көбейтетін болсақ 60. Сонда бұл жерде x квадрат тең болады. Так, қанша оқушылар? Так, былай. Так, 100 қанша болып кетті өзі бұл жерде? Дұрыс жауап шыға ма? Так, 100 қосылған 60. Так, 100 қосылған 60. Қосылған 36. Так, значит, бұл жерде бізде балалар 196 шығады екен. Значит, x-ің мәні 196-тан төбірдің астан бізден 14 шығады оқушылар. Есептің жауабы ол бізде балалар x тең болады екен 14-ке. Осы есептің жауабы. Келесі. Төртінші есеп балалар. Төртінші есепке өтейік. Жалпы қараңыздар, АВС үшбұрышының сәйкес қабырғалары осай болатын болса, онда А бұрышы неге тең дейді. Енді бізде сәйкес қабырғалары деп жатыр, получается. Енді мен жазам. Значит, мынау А, мынау В, мынау С. А бұрышына қарсы жатқан қабырға А-ға тең болсын, ол 14-ке тең. С бұрышына қарсы жатқан қабырға С-ға тең болсын, С тең 10 болсын. В бұрышына қарсы жатқан қабырға ол Б-ға тең болсын, Б тең 16-ға балалар. Енді бізге нені тап дейді? Онда А бұрышы неге тең? Мына бұрыштың альфасын сұрап жатыр балалар. Міне, А бұрышы деген А қабырғасынан қарсы жатыр. Енді формуланы жазамыз. Сонда А квадрат неге тең? Қалған
екі қабырғаларын квадраттаймыз, оны екіге көбейтеміз, азайтамыз да осы екі қабырғаны көбейтінсе. Және бізге керек бұрыш косинус альфа. Немесе осы А қабырғасынан қарсы жатқан бұрыш. Сонда А деген балалар неге тең? А деген бізде 14-ның квадраты, 16-ның квадраты қосылған 10-ның квадраты, одан 2-ні азайтамыз, так, 2 көбейтілген 16 көбейтілген с деген 10-ға тең. И косинус альфа қажет. Соны мен азайтайыншы балалар сразу, Так, 14-ның квадраты 196-тан азайтамыз. 16 көбейтілген 16-ны. Так, 16 көбейтілген 16. 256 ғой. Сонда мен 196-тан азайтамын 256-ны. И одан азайтамын 100-ді. Сонда менде балалар мына жақта 160 шығады екен. 160 тең болады екен. Так, 20. Так, мына есептесеңізші 20 көбейтілген 16. Бізде минус 320 шығады екен. Минус 320 көбейтілген косинус альфа. Сонда бұл жерде балалар косинус альфа неге тең? Мына арасы көбейту болған соң былай бөліп жібересіздер. Косинус альфа сонда бізде балалар 2-ден 1-ге тең болып кетеді ғой. Енді альфаның мәні қандай мәнде 2-ден 1-ге тең косинуста? Ол бізде 60 градус немесе жауапта пи бөлінген 3 деп те тұруы мүмкін. Осы есептің жауабы оқушылар. Келесі есеп 5. Қараңыздар. Абыс үшбұрышында осылай болатын болса, үшбұрыштың ауданын табыңыз дейді. Енді мен бұларды жазып шықсам. Мынандай бір АВС деген үшбұрыш берілген балалар. АВС. Бұл жерде бізге Б бұрышы берілген, ол 120 градусқа тең. Егер АВ 7-ге, АС 13-ге тең болса, үшбұрыштың ауданын тап дейді. Енді оқушылар қараңыздар. Жалпы үшбұрыштың ауданын табу үшін бізге не биіктік керек, немесе екі қабырға және олардың арасына бұрыш керек, немесе үш қабырғасы арқылы георонмен тапсақ болады. Бұл жерде неге келіп тұр? Еш қайсысынан келіп тұрған жоқ. Хотя бы жоқ дегенде балалар, мына VS деген X деген қабырғаны табып алсақ. Біз бұны немен табамыз балалар, оқушылар? Әрине, қазір косинустар теоремасы арқылы табатын боламыз. Сонда қараңыздар. Мен бұлай жазам. Балалар, біз қазір X деген қабырғаны табатын болсақ, косинустар теоремасымен, бізде бұған қарсы бұрыш жоқ. Біз ол бұрышты не екенін білмейміз, ол қандай бұрыш жатқанын. Значит, біз не деп аламыз балалар? Бұл X-ті табу үшін мен қандай бұрыш бар және соған қарсы жатқан қабырғаны аламын. Сонда жазамыз балалар. А-сының квадраты тең болады деймін. А-ның квадратынан қосамыз В-сының квадратын, и одан азайтамыз 2АВ көбейтілген В-сы. Және олардың арасында бұрыш, немесе осы А-сыға қарсы жатқан бұрыш, міне 120 градус. Значит, көрдіңіздер ғой оқушылар, мен не үшін оны алдым? Бұрыш керек болған соң. Көрдіңіздер ғой оқушылар, косинус 120 деп қоямыз. Сонда 13-дің квадраты тең АВ 7-ның квадраты қосылған X-ның квадраты 2 көбейтілген 7 көбейтілген X. И косинус 120-дағы мәні минус 2-ден 1-ге тең, сонда плюс көбейтілген 2-ден 1 болып кетеді екен. 2 мен 2 қысқарады, сонда 169 тең болады. 49 қосылған X квадрат қосылған 7X-қа. Сонда балалар қараңыздар, бұл жерде X квадрат қосылған 7X неге тең? 49-дан 169 азайтсақ, сонда бұл жерде бізде балалар 120-ға тең болады екен. Вот так, 120. Минус 120 деп аламын. Балалар обычно нені табасыңдар? Обычно дискриминант арқылы қазір біз екі түбірін табатын боламыз. Хорошо? Так, мен жазайын. Сонда X квадрат қосылған 7X минус 120. Уақыт құртпай қойсақ бұл есепке. Так, сонда қараңыздар, бұл жерде менде екі түбір шығады дискриминант арқылы. Бірінші түбір минус 15, екінші түбірін балалар 8 шығады екен. Теріс сан бола алмайды ғой үшбұрыштың қабырғасы. Значит, бұл қате. Тек қана X тең 8 дегенді аламыз ғой. Сонда X-ның орнына 8-ді жазып қоя саламын. Міне шықты балалар. Енді не арқылы балалар біз үшбұрыштың ауданын табуымызға болады оқушылар? Әрине ол S тең болады 2-ден 1 А көбейтілген В және олардың арасынан бұрыштың альфасы керек. Сонда 2-ден 1 А 7-ге В 8-ге олардың арасынан бұрыш қандай бұрыш балалар? Синус 120 градус оқушылар. Сонда 2 қысқарады бізде 4, 7 көбейтілген 4, синус 120-дағы мәні балалар бізде түбір асты 3 бөлінген 2-ге тең. 2 мен 4 қысқарады, 2 қалады, сонда есептің жауабы бізде 14 түбір астында 3 шығады екен оқушылар. Бұл 5-ші есептің жауабы. Келесі, 6-шы есеп үшін оқушылар айтады оқушылар жалпы бізде. Үшбұрыштың бір қабырғасы 21, ал қалған екеуінің қатынасы 3-тің 8-ге қатынасындай дейді. Және араларында бұрыш 60-қа тең дейді. Бізге нені табу керек? Үшбұрыштың белгісіз қабырғаларын тап дейді.
Белгісіз қабырға деген осы қалған екі қабырғасы ғой. Значит, мен жазамын. Үшбұрыштың бір қабырғасы бар. Ол міне мына 21 деген қабырғасы бар. Ал қалған екеуі балалар қатынасы. Сонда бізде былай болып тұр ғой. АВ-ның балалар, АВ-ның А-сыға қатынасы неге қатынасындай? 3-тің 8-ге қатынасындай дейді. Егер сіздер бұл жерде былай алатын болсаңыздар балалар, АВ 3-ке, А-сы 8-ге деп алатын болсаңыздар, қателесесіздер. Себебі бұл бұндайға тең емес. Жаңа айттым ғой балалар, бұл неге тең? Бұл типа тура пропорционалдық сияқты дедім. Тура пропорционал ретінде аласыңдар. Сонда қалай аламыз? Бұл жерде былай болады оқушылар. АВ деген сонда бізде 3х-қа тең деп аласыңдар. Ал А-сы деген балалар сонда 8х-қа тең деп аласыңдар ғой балалар. Себебі бұлар бізде былай да болуы мүмкін ғой балалар. Мысалы қараңыздар да, мынау 6 және мынау асты 16-ға тең болуы мүмкін да. Егер сіздер бұл екеуін 2-ке қысқартсаңыздар, 3 бөлінген 8 шығып қалады қайтадан. Көрдіңіздер ғой балалар. Сондықтан мұны сіздер 3 бөлінген 8 ретінде алу қажет емес жалпы. 3 және 8 деп алсақ қателесесіздер. Значит, біз x деп арттарына қосып қоюымыз керек. Сондықтан АВ қабырғасы 3х-қа, А-сы қабырғасы балалар 8х-қа тең екен. Және олардың арасына бұрыш балалар не берілген? Осы 60 градустық бұрыш беріліп қойған. Үшбұрыштың белгісіз қабырғаларын табыңыз дейді. Хорошо балалар, табайық. Біз оны немен табамыз қазір? Косинустар теоремасы арқылы табатын боламыз. Енді жазам мен. Жалпы бізге балалар қараңыздар. Біз қазір x арқылы жазатын болсақ, оларға қарсы жатқан бізде бұрыштар берілген жоқ. Бізге тек қана міне мынау ВС қабырғасына қарсы жатқан бұрыш қана бар. Косинустар теоремасын қолдану үшін. Значит, мен осы арқылы табатын боламын қазір. Сонда жазамыз. ВС-ның квадраты неге тең? Қалған екі қабырғаларын квадраттап қосамыз. Және одан азайтамыз, осы екі қабырғасын көбейтеміз. Міне, олар бізге не керек? Осы ВС деген ВС деп алған қабырғамызға қарсы жатқан бұрыш, ол бізге косинус 60 градус керек. Сонда 21-дің квадраты тең болады. 3х-тің квадратына қосамыз балалар 8х-тің квадратын. Одан азайтамыз 2 көбейтілген 3х қосылған 8х. Араларында бұрыш косинус 60, ол неге тең? 2-ден 1-ге тең. Қысқарады. Сонда 21-дің квадраты тең 9х квадрат қосылған 9х квадрат қосылған 64х квадрат. Азайтамыз балалар. 3-ті 8-ге көбейтетін болсақ бізде жалпы қанша шығады? 24х квадрат шығады екен. Енді осы жерде примерно есептеп тастайықшы балалар. Мен жалпы 9-ға 64-ті қосып, одан 24-ті азайтсам, менде 49 шығады екен. Сонда 49х квадрат менде 21-дің квадратына тең. Қараңыздар, 21-ді 21-ге көбейтіп, оны 49-ға бөліп жүрсем, менде х квадрат тең болады екен 9-ға. Значит, бұл жерде х-ің мән тең 3 дегенді ғана аламыз, тек плюсын аламыз. Сонда х тең 3-ке тең болды. Енді х-тардың орнына қойып, қалған қабырғалар табайық. 3 көбейтілген 3 9-ға, 8 көбейтілген 3 тең болады екен балалар бізге қаншаға? 24-ке. Сонда бастапқыда берілген АВ мен АС қабырғалардың ұзындықтары осыларға тең болған екен оқушылар. Келесі соңғы 7-ші есеп. Болатын үшбұрыштың ең кіші бұрышын тап дейді балалар. Енді қараңыздар, бізде жалпы мынандай бір қабырғалар берілді. АВС деген. АВС. Балалар қараңыздар, мынау бізде 6 түбір асты 3, мынау 12 болатын болса, мынау 6. Енді балалар біз білеміз ғой, ең кіші бұрышын сұрап жатыр ма? Ең кіші бұрышы қайда жатады? Ең кіші қабырғасына қарсы жатқан бұрыш қой ол балалар. Міне. Значит, бізге ең кіші қабырғасына қарсы жатқан бұрыш, ол бізде ең кіші бұрыш деп аталады. Осы бұрыштың альфасын сұрап жатыр. Біз енді бұны немен табамыз қазір? Косинустар теоремасы арқылы табатын боламыз. Соны жазамын. Бізге енді А-сының квадраты керек қой. А-сы деген қабырға керек қой. Себебі осыған қарсы жатқан бұрышты жазуымыз керек қой. Енді мен жазамын. Сонда А-сының квадраты, АВ-ның квадратын қосамыз тең В-сының квадратына. Одан азайтамыз 2АВ көбейтілген В-сына. Бізге не керек? Осы А-сы қабырғасынан қарсы жатқан бұрыш және осын сұрап жатыр. Ол бізге косинус альфа. Міне. Сонда 6-ның квадраты тең болады. 12-ның квадраты қосылған 6 түбір асты 3-тің квадратына. 6 түбір асты 3-тің квадратына. Және одан 2-ні азайтамыз. 12 көбейтілген 6 түбір асты 3-ті. Және косинус альфа. Сонда 36 тең болады. 144 қосылған 36-ны 3-ке көбейтетін болсақ, 36-ны мен 3-ке көбейтіп жүрсем, менде 108 шығады екен. 108
азайтылған так 12 көбейтілген 6 и 12 көбейтсек бізде 144 түбір астына 3 шығады екен. И көбейтілген косинус альфа. Так, енді балалар есептеп тастайық осы жерді. Так, мен былай істеймін. 36-тан 144-ті азайтамын. И одан азайтамын 108-ді. Сонда менде шығады екен, қараңыздар. Минус 216 тең болар екен минус 144 түбір астына 3 көбейтілген косинус альфа. Сонда бұл жерде косинус альфа неге тең? Мынаны былай бөліп жүрсек, 216 бөлінген 144 түбір асты 3-ке. Енді қазір мен бұны калькулятор арқылы бір-екі есептеп жасаймын балалар. Так, біз 216-ны бөлеміз 144 түбір асты 3-ке. Сонда бұлар қысқарады екен де балалар. Және біз бұны иррационалдан құтылсақ, бізде түбір асты 3 бөлінген 2 шығады екен. Енді альфаның мәні қандай кезде косинуста түбір асты 3 бөлінген 2-ке тең болады? Әрине ол бізде балалар 30 градуста. Қаршы, осы есептің жауабы. Осымен бізде балалар косинустар теоремасы аяқталды. Келесі сабағымыз бізде синустар теоремасы.